10. sınıf Kazak tili пәні. Сабақтың тақырыбы шешімдік өнер тарихы және нүктелі өтір. Бұл сабақтағы оқушылардың мақсаты мәтін үзінділері бойынша болжам жасай білулері, өз білімдеріне сүйеніп тақырыпты жалғастыра білулері керек. Тыңдалған мәтіндегі ақпаратты ғаламдық мәселелермен байланыстырып, астарлы ойды анықтайды. Оқушылар экранға назар аударып, мәтінді мұқият бірге оқиық. Өркениет туын көтерген елдердің бәрінде көркем сөз өнері ежелден бағаланғанына дау жоқ. Ал ежелгі гректер бұл өнерді аса жоғары бағалап, шешендік өнерге баулитын ойлы ортасы мен білім ордалары болғанымен тарихтан таныспыз. Халық көп жиылған ортада әсерлі сөз сөйлеуді қайраткерге тән құндылық ретінде таныған гректер сөз салмағының бағасын білімен қатар шешендік тану ғылымын білім беру көзіне айналдырып, жүйелі теориясын жасап шығарған ел ретінде танылды. Эллада ғалымдары мен философтары еңбектерінде тәрбие және оқыту мәселелеріне ерекше мән берді. Ертедегі ғұлама грек ойшылдары Сократ, Платон, Демокрит, Аристотель және басқалары шешендік өнер тарихының қалыптасуында ерекше орын алады. Аристотельдің пікірінше, ең жақсы адам ұлылық дәрежесіне жеткен кең пейілді, қайырымды адам. Қайырымды ақ пейілді кісінің жүрісі жайлы, даусы төмен, сөзі мазмұнды болуға тиіс. Осы талаптар адамның ішкі мәдениетіне, адамгершілік сапасына, сөз әдебіне тікелей қатысты. Шешендік сөздердің қазақ халқы тарихымен байланысты тарихы тіпті терең. Ол ежелгі ауыз әдебиеті үлгілерінен бастап бүгінгі күнге дейін ұлтымыздың ұлы құндылығы ретінде дәріптелуде. Қазақ даласында дүниеге келіп, өмір кешкен дала даналар да бұл өнердің болмысына, ерекшеліктеріне жан жақты тоқталған. Майқы би мен аяз билерден басталып, жиренше шешен Асан Қайғы есімдермен қатысты қалыптасып өркендей түсті. Шалгез, Бұқар, Шортанбай, Дулат, Мұрат, Төле, Қаз дауысты Қазбек бәйтекелерге жалғасты. Шешендік өнердің кеңінен дамып, биіктеген кезеңі 15-18 ғасырлар. Бұл кез қазақ халқының жоңғар, қалмақ, Қытай басқыншыларына қарсы тұрып, тәуелсіздігін қорғау жолындағы күрес жылдары еді. Ал енді оқушылар келесі кезекте бейнежазбаға назар аударамыз. Құрметті оқушылар, біздегі қазақ қоғамындағы билердің рөлі неге ерекше? Неліктен би дана, шешен, қазы болған деген сұрақтар қызықтырмай қоймасаны? Сондықтан бүгінгі сабағымыз қазақ билері жөнінде болмақ. 14-15 ғасырларда би сөзі ежелгі түркі тілінде бек деп аталды. Басқарушы ел билеуші мағынасында қолданылды. Қазақ халқы билерге аса құрметпен қарап қадірлеген, билерді ел билеушісі ретінде қабылдаған, ел арасында үлкен абыройға ие болған, билер мен батырлар хан мен сұлтандардың билігін шектей алатын, билер білімді, ақылды, әділетті елге сыйлы адам болған, ел ішінде қарағылды қақ жарып, тура жолдан таймайтын, әр жұмысты әділдікпен шешетін тұлға ретінде танылған. Билер сот төрелігінде іс қатырған. Олар көпті көрген дипломат та, ханға көмекші, кеңесші де бола білген. Қазақ елін, жерін, азаттығын қорғауда билер батырлармен қатар қол бастаған, қол басшы да болған. Қазақ билерінің тағы да тамаша қасиеттерінің бірі шешендік өнері. Билер шешендік өнерді меңгермей, би деген атаққа ие болу мүмкін емес болған. Қазақ халқы біліктілігі мен ерекше абыройды әділдігімен даңқты Төле Қазыбек және Әйтеке билерді қадір тұтып сыйлаған, ел жұртының бірлігі мен тірлігін ойлаған қазақ билерінің ел тарихында алатын орны ерекше. Төле би 1663 жылы туып, 1756 жылы қайтыс болған. Төле би өз заманында сауатты, шешендік өнерден тәлім алған адам.
Ол жасынан өлең шығарып, қанатты сөздермен сөйлеуді әдетке айналдырған. Ол 20 жасында ел арасында билік айта бастаған. Жоңғар шапқыншылығына қарсы қырғыз, қарақалпақ, өзбек халықтарының одағын құру арқылы елімізді азат ету күресіне дем берді. Төлебидің атақ даңқы мен беделінің көтерілген кезі елді Тәуке хан басқарып тұрған уақытта болған. Ол кезде қазақ ұлыстары бір орталыққа бағынып, бір ханның қол астында болды. Қазақ хандығының орталығы Түркістан қаласы болды. Төле би, Тәуке, Әбілқайыр, Абылай хандардың замандастары, яғни сол кезеңде өмір сүрген. Әз Тәуке хан құрған билер кеңесінің мүшесі болған. Төле би шешен, ойшыл, дала деген аса құрметке ие болған. Төле бидің қазақтың басқа билерімен бірге атақты жеті жарғы атты әдет құрып заңын жазуға қатысқандығы оның тарихтағы үлкен еңбектерінің бірі. Қазыбек би. Ал енді оқушылар, бейне жазбаны тамашалап болсаңыздар, келесі кезекте тапсырмаға көшейік. Аристотель пікірі бойынша шешендік сөздің белгілерін диаграммаға толтырыңыздар. Жақсы оқушылар, келесі кезекте экранға назар аударып, нүктелі үтірдің қойылу себебіне тоқталамыз. Нүктелі үтір құрмалас сөйлемнің құрамындағы жай сөйлемдердің арасына қойылатын тыныс белгі. Онда сөйлемнің құрылысы мен мағынасы негізге алынады. Енді нүктелі үтірдің қойылу себебіне тоқталайық. Баяндаушылары тұлғалас сөйлемдер бірін-бірі толықтырып тұратын болса, нүктелі үтір қойылады. Кісіге біліміне қарай болыстық қылады. Татымсызға қылған болыстық өзі адамды бұзады. Келесі мысал. Баяндаушылары тұлғалас мағыналары теңдес, санамаланған сөйлемдер жалпылауыш мәнді сөйлемнің мағынасын ашып тұрса, нүктелі үтір қойылады. Мысалы, жаңағы әңгімеден соң Әсия реңі өзгеше, жүзінен шуақ есіп, мойнынан қаламат бір ауыр жүк түскендей сергек жеңілденгені сезілді. Үлкен кісіге тән биязылық, ұстамдылық та мұнар шалған жанарынан аңдалады. Келесі мысалда, мазмұнды әуендес болып келетін бұрынғай сөйлемдерден кейін нүктелі тұр қойылады. Ақыл менен білімнен, әбден үміт үзіппін, айла менен амалды, меруеттей тізіппін, жалмауыздай жалаңдап, ариаттан күсіппін, дейді абай. Келесі мысалда, баяндаушылары тұлғалас, мағыналары жағынан жақын, өзара теңдес келетін құрмалас сөйлем құрамындағы жай сөйлемдер арасына нүктелі тұр қойылады. Мысалы, марқа гүлдің суын ішіп, отын жеген, сары қарын тұтам емшек жануардың бауырынан сүт сорғалап, сүт емес-ау, құт сорғалап, көнек-көнек лықылдайды, қара саба емістіктеп, қою салқын сары қымыз, бұжылдаған дәрі қымыз, шара-шара шықылдайды. Нүктелі үтірдің қойылуына назар аударыңыздар. Келесі, рет-ретмен әріптер не цифрлар арқылы санамаланып айтылған сөйлем не сөздерден кейін нүктелі үтір қойылады. Мысалы, ертегілер іште бірнеше жанрға бөлінеді. Бірінші, қиялға жайып ертегілер, екінші, хайуанаттар туралы ертегілер, үшінші, шыншыл ертегілер. Енді оқушылар, мына тапсырманы орындаймыз. Қажетті тыныс белгілерін қойып, көшіріп жазыңыздар, қойылу себебін анықтап, ережесін еске түсіріңіздер. Дауыс жер астынан шыққандай селк етіп, зәресі зәндемге кетті, жығылып барып оянды. Бірінші сөйлем. Екінші сөйлемде ұзын сапты ақ балтасын жарқылдатып, құлаштай соғып құлатылған қарағайларды бұдарлайды да жатады. Үнемі сөзбен десі жоқ. Әкем сияқты үнемейтін бір пенде. Үшінші мысал, ән үстінде мүйіз тұяқтар тасырлап, дүбірлеп келді айқай дабыр молайды. Жақсы оқушылар, тыныс белгісін дұрыс қойды деп есептеймін. Енді сабағымыздың соңында кері байланыс жасайық. Берген сөйлемдерді аяқтап,
Бүгүнкү сабак боюнча ойларыңызды түйүндөңүздөр. Бүгүн мен билдим, мен үйрөндүм, кыйындык туудурду, колумдан келди. Үйгө тапсырма. Казак шешендик өнөрүнүн дамуунда бийлердин ролун өз түшүнүгүңүз менен жеткизиңиздер. Көркөмдөш куралдарды пайдаланыңыздар.